Ерте, ерте, ертеде бір аңқау, әрі ақымақтау қасқыр болыпты. Сенбесеңіз, мінекей, қараңыз. Ақымақ. Сол аңқау қасқыр бірде жайылып жүрген ешкіні көріп қалыпты. Ей, мынау қарамайды ғой. Керек ме немене мынау? Менсінбей тұр ма мені? Өліп қалды ма? Тордығының кәне? Ай, ешкі! Мен сені қазір жесем бе деп тұрмын. Жесең же ғой. Маңдайыма жазылғаны сол шығар. Бірақ көріп тұрсың ғой, мен тыриған арықпын. Әрі қаусап тұрған кәрімін. Мені жеп қайтесің? Сен одан да мені босат. Мен саған өзімнің сеп-семіз, сүп-сүйкімді лағымды алып келейін. Қарның бір тояды. Рахат. О, семіз лақ деймісің? Бар, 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 тез алып кел. Мен осында демала тұрайын. Тез-тез жүгір. Тағын лақ, Маржан. О, лағын жеп алсам, ешкісін де ептеп жіберсем, қарным бір тоятын шығар. Оқа қарасаң келгір. Не деп бәт шығар? Қасқыр несі? Ит құс деп айтыңдар. Менің жалғыз ешкімді жегім келген екен ғой, ә? Пайда бол қасқыр. Көрсетейін мені қасқыр. Қасқыр болсаң, өзіңе қасқырсың. Ешкімде не Анау жатыр мені жемекші болған қасқыр. Міне саған бәт шығар. Ойбай, ойбай. Кемпір мен шалдан әбден таяқ жеген қасқыр келе жатса, алыстан бір қой көрінеді. Қойды көре сала бәрін ұмытып кеткен қасқыр боқпан тайылап қойға қарай жақындайды. О! Қасқырды көріп, зәре құты қашқан қой байғұс ажалым жетті-ау деп ойлапты. Ей, қой, мен сені қазір жеймін. Бірақ соңғы өтінішімді орындаңызшы. Мен сені жемей тұрғанда, бұл қандай өтініш? Тек менімен өзіңді бөліспесең болды. Қасеке, маған соңғы рет өмір биін билеуге рұқсат бер. Өмір биі? Өзі өлейін деп тұрғанда. Ал биле, көрейік. Өз аңқаулығына әбден ыза болған қасқыр енді ешкімге алданбауға бекініпті. Сондықтан да жайылып жүрген атты көргенде бірден шабуылға көшеді. Ей, ат! Мен сені жеймін. Жоқ, ештеңе айтпа. Билеп те бермей-ақ қой. Семіз құлыншағың да керек емес. Жеймін дедім ба? Жеймін. Жарайды, Қасеке. Жесең жай ғой. Бірақ қытығым жаман. Артқы аяғынан бастап жесеңіз дұрыс болар еді. Арты не, алды не, маған бәрібір. Жарайды, сенің ақ айтқаның болсын. Сөйтіп, аңқау қасқыр өз ажалына өзі жеткен екен.